тағдыр кімге болсын тосын сыйлар дайындап тұрады. Бақытты сәттерден ләззат алып, бейқам өмірге үйренген жандардың басына үйірілген қиындықтар орны толмас қателіктерге жол салуы мүмкін. Өмірдің берген сынағын сый деп қабылдап, одан шығар жолды іздеудің орнына әлсіздікке бой алдырып, жеңілістің ащы дәмін тататындар да аз емес. Тағдырынан жеңілген адам кімді кінәлайды? Мүмкін өмірдің шырайын алдырған иірімі төзімділікті шыңдайтын өткел болар. Сол өткелден өтіп, өмір иірімінен тығырықтан шығу жолдарына қатысты кәсіби мамандар ақыл кеңесімен бөліседі. Сұдар, соңын шығып қалай ұйықтай үйресіндер? Демалыс қой, аптасына бір рет ұйықтағанда айып жоқ шығар. Сол айтам, 6 күн бойы жұмыс істеп, денемдегі күштің бәрі кетіп қалады. Самал, сен осы сабаққа да жұмысқа да қалай үлгересің? Енді амал жоқ қой, өмір сүру керек. Өмір сүру үшін ақша керек, ақша табу үшін тағы да оқу керек. Бәрі бір-бірімен байланыс болып тұр. Өмір-ай, не істетпейтеш? Шоу. Қыздар, өсіндерге таң қалам. Үстерінен таңқы өтіп кетсе де оянбайсыңдар ғой. Мен жұбыр ете қалса бол, ұйықтай алмайым. Сендерге қарап қызығам. Кішкене қозғалып, жұмыс істеп, өзің бірдеңемен айналысып көрсеш, сол кезде дәл біз сияқты ұйықтайтын боласың. Иә. Мен де күні бойы үйде жатсам, мен де ұйқым келмейді. Жетіскенден үйде отыр ғой дейсіңдер ме? Жұмыс таба алмай жүрген жоқпын ба? 6 жыл оқысам да дені дұрыс жұмыс жоқ. Іздеп көрдің ба? Иә, әрине іздедім. Күні бойы жұмыс берушілердің сайтында отырамын ғой. Варианттар бар ма? Иә, бар. Бірақ маған ұнамайды. Неге? Мен 150 мың айлық керек деп жаздым. Ал олар маған 60 мың, 70 мың теңге ұсынады. Ол айлықпен мен қалай күн көремін? Көр енді өзің. Осы қарапайым жұмысқа да зар болып қалмаш. Тағы диплом алғаннан кейін елдің бәрі неге бірден жұмысқа тұрмадың деп сұрақты көп қояды. Маған бәрібір. Бір жұмыс шығып тұр негізі. Бірақ ақша сұрап жатыр. Не жұмыс? Атақты заңгердің қасына көмекші болуға. Бірақ оған 300 мың теңге беру керек екен. Мә, көп қой. Сен одан жақ қала әкімдігіне барш. Жастарға арналған вакансиялар бар. Мүмкін жолың болып қалатын шығар. Мемлекеттік жұмыс деген жақсы ғой. Ал ол жерде көзге көріну керек. Айнан оған ерінем. Өзің біл. Ақыл сұрап нең бар, егер біздің ақыл тыңдамайтын болсаң? Енді бізден ештеңе сұрамай қойш. Маған не үшін ренжисің? Өзің емес пе бәрін бастап отырған? Айолы мерке қыз. Ата-ана соған ай сайын емес, апта сайын қомақты қаржыдан салып отырады. Ақшадан таршылық көрмеген. Сондықтан да ол жұмысқа тұруға асықпайды. Мені кінәлап қояды ғой. Ата-анамның жағдайын төмен екенін мен түсінем, жасырмаймын. Бірақ олар мені жақсы адам қып тәрбиелеген. Қазір енді сәл қиналып жүрген шығармын. Бірақ қазіргі жасап жатқан ісімнің соңы жақсылыққа апаратынына сенем. Ақылы бар адам тұрып жатқан осы үш айда жалақысы аз болсын, жұмыс тауып алуға болады ғой. Ауыл болса, бірден үлкен сом алғысы келеді. Ондай біздің елде ғана емес, өзге мемлекетте де жоқ қой. Адам алдымен тәжірибе алу керек. Қайта бұрынғыдай бір ай, екі ай тегін жұмыс істеу деген заң жоқ қой. Қайта соған рахмет айтпай ма? Осы айылым бар ғой. Айылымға сөзім жоқ. Қыздар кім бастаса да өтініш, тыныштық сақтаңдаршы. Мен сонда еркенен үйде отырмын ба? Сен сонда жұмыс таба алмай отырсың болды ма? Қыздар, сендер ылғи бөлініп жүресіңдер. Тіпті менің өмірімде не болып жатқанын да білмейсіңдер ғой. Жаным ау, не жаңалығың бар? Әлде біреумен таныстың ба? Танысқан жоқпын, бірақ танысып қалуым мүмкін. Қалай? Фитнеске жазылдым. Мә, құтты болсын. Күшті ғой, кішкене үйден шығып серігіп қаласың. Иә, онысы не ол жерде? Денелі, сымбатты жігіттер көп. Аяулым, Самал, Айжан бір пәтерді мекен еткен жандар.
Аяулым отбасындағы жалғыз қыз. Ата-анасы қалағанын беріп, еркелетіп жіберген. Жоғарғы білімі бар. Жарты жыл бұрын магистратураны бітірген. Бірақ жұмыс таба алмадым деген сылтауды желеу етіп, ата-анасының ақшасына өмір сүріп жатыр. Самал магистратура студенті, бос уақытында жұмыс істейді. Ал Айжан болса, оқуын бітірген. Күнімен жұмыста болады. Қыздар тату тұрады, дегенмен кей кездері орталарында түсініспеушілікте орын алып тұратыны жасырын емес. Аурын қарап тұрмышы. Ыстық шай бар ма? Бар. Жана қойған. Сен ауырсаң да бір дыбысың шықпады ғой. Мен сені оятып алмаймын деп қорқып жүрсем. Оянбайсың ғой. Аяулым, менде менің ұйықтағаныма тисең деді ма? Осы сол қыздың менде не шаруасы бар екен? Соны көрсем бар ғой. Қаным басыма көтеріледі. Онымен не жайлы сөйлесуге болады? Бірден айтсаң болды, бірден көгеріп шығады. Жұмыс туралы айтсаң, бірден ұрыс шығарады. Осы аяулым мен бір күні қырылысып қалмасам болды. Бір нәрсе пісіріп жеп алмасам бар ғой, қарным ашып тұр. Сенің асқазаның ауырса да жұмыс істей береді екен. Мен ауырсам ештеңеге тәбетім болмайды. Енді дұрыс қой, күш жинау керек. Егер осылай жата беретін болсам, ертең мен жұмыстан да айырылып қаламын, сабаққа да бара алмай қаламын ғой. Тағы да ұрыс бастағың келіп тұр ма? Жұмыссыз екенімді бетіме басқың келіп тұр ма? Жыныма тиме, қазір ашулансам жаман болады. Ылғи айтатын осы, ашулансам жаман болады. Сөзбен емес, іспен көрсетші, сен де ашуыңды көрейік. Қой деймін саған, жыныма тиме. Жарайды аялым, ұрсай бермекші. Ұрысың келіп тұрса, бар да балконға барып айғайлап ал. Маған не үшін тисе бересің? Өзің емес па себепкер болып тұрған? Жарайды. Кешір, иә, қатты кетсем ренжіме. Кешірім сұрап тұрсың ба? Егер менің кешірім сұрағанымды қалып тұрсаң, жарайды, солай ақ болсын. Қазір кішірейе салмасам, мына ұрысымыз алысқа барайын деп тұр ғой. Сонда немене? Менен міндетсініп кешірім сұрап тұрсың ба? Ту, аялым. Ойыңа да жаңағы басындағы тарақандарға да мен араластыра бермеші өтініш. Оны енді өзім білем. Сенімен бар ғой, тіпті өмір сүрі деп бар ғой, мүмкін емес. Онда менімен тұрма, кете бер бар. Егер баратын жерім бар болса, баяғыда кетіп қалатын едім. Әттең жоқ. Шыдамында шегі бар. Жыныма тие берме. Болды, доғар енді. Енді маған қарсы сөйлесең, әңгіме басқаша болады. Аялым, мен саған ескертіп айтам. Менен аулақ жүрші, жарай ма? Қалайсың аяу? Онша емес. Бүккіл денем ауырып тұр. Неге біреумен төбелесіп қаласың ба? Жоға, фитнеске бардым ғой. Содан күш салатын жаттығуларды көп жасап қойған сияқтымын. Басқа не жаңалық? Айжан, фитнес тренерімді ұнатып қалған сияқтымын. Қош, қандай адам? Денелі, сымбатты, бойы да ұзын. Бүккіл қыздар артынан жүгіреді. Дұрыс екен. Самал қайда? Сұрамашы соны менен. Не боп қалды тағы да тыныштық па? Қанымды ішіп қойды. Түске дейін ұйықтады да енді шығып кетті. Қызық, оның ондай жоқ еді ғой. Әлі талай жоқ дүниені шығарады ол. Менің үйде отырғанымды көре алмай ұрыс шығарды ғой. Ол өздігімен жан баласына тиіспейтін қыз. Өзің бастап бірдеңе айтқан шығарсың. Сен де мен кінәлап тұрсың ба? Екеуің бірдей жабылайын дедіңдер ғой. Айналайын, мен екеуіңді жақтамаймын. Жай не болған білгім келді, болды. Айжан, жетісіп жүрген ешкім жоқ. Сөз арасында кетем деді ма, сондай бірдеңе деді. Онда онымен сөйлесу керек. Өзің білесің ғой,
бірақ саған шындықты айтатында мен оған күмәнім бар. Сырымен бөлісіп отыратын қыз еді ғой. Одан әлі талай нәрсе шығады. Оның үстіне соңғы кездер заттарында жоғала бастады. Қымбат кремім жоқ. Оның үстіне айдан айға жететін бас жуатын сусабының екі аптада бітті де қалды ғой. Неге енді маған ертерек айтпағансың бұны? Жай ұрыс болған қаламадым. Айналдырған үш қызбыз, үш бас. Арамыздан ұрлық шықса не болады? Сен ондайға бармайтыныңды білем ғой, Айжан. Самал екеніне 100% сенімдісің бе? Сен емес, мен емес. Жалғыз Самал қалып тұрған жоқ па? Қатырасыз сен. Аяулым, Самал, Айжан бір пәтерді мекен еткен жандар. Аяулым отбасындағы жалғыз қыз. Ата-анасы қалағанын беріп, еркелетіп жіберген. Жоғарғы білімі бар. Жарты жыл бұрын магистратураны бітірген. Бірақ жұмыс таба алмадым деген сылтауды желеу етіп, ата-анасының ақшасына өмір сүріп жатыр. Самал магистратура студенті, бос уақытында жұмыс істейді. Ал Айжан болса, оқуын бітірген, күнімен жұмыста болады. Қыздар тату тұрады, дегенмен кей кездері орталарында түсініспеушілікте орын алып тұратыны жасырын емес. Ондай жағдайды бірінші болып пайдаланатын аяулым еді. Самалдың артық уақытты ұйықтағанын аңдып, Самал пәтерден кетейін деп жүр деп, жалған ақпарат таратып, құрбысы Айжанға қарсы қоя бастайды. Самалмен ұрысып қалған аяулым белгісіз ақ дәрілерді ішеді. Айжан болса араға жылдар салып, бірінші рет Самалдан күдіктене бастайды. Қайда жүр мұна? Неге ұзап кетті? Әлде ұстап қалдым екен, а? Келдің бе? Неге ұзақ? Ен ұшып келетіндей дәрменде тасып жүрген жоқпын. Байқап жүру керек. Әкелдің ба? Қалыпты. Әкелдің ба, соң айтшы? Ақшаң дайын ба? Дайын. Құрғап қалыпсың ғой? Шаруаң болмасын. Хабарласып тұрмын. Телефон нөмірімді білесің. Аяулым, не болды? Өзің нашар сезініп тұрсың ба? Бәрі жақсы. Лифт істемей қалған ғой. Жаяу көтерілдім. Қызық жаңа ғана істеп тұрады ғой. Сынып қалған ғой. Сен дәрі жұтың ба әлде маған солай көрінді ма? Сым ауырды. Ауырғанды басатын дәрі ғой. Жарайды онда. Жүр шай ішейік. Енді дастырған жайып қой. Қаз бара бер. Барам қазір. Қарғыс атқыр. Бұл да бір келмейтін кезде келіп. Ортада қиын жағдай қалыптасып жатыр. Қыздардың бір-біріне деген өшпенділігі мен жек көруі ақыл естерін тұмандап тастаған. Себебі Самал аяулымды алғаш көрген сәттен бастап ұнатпаған. Яғни ақшаға деген қарым-қатынасы ата-анасын пайдалануына үзілді-кесілді қарсы. Себебі өзі ондайға бармайды. Ал аяулымға барлығы міндетті сияқты болып көрінеді. Себебі ата-анасы кішкентайынан еркелетті, алдына барлығын тосқан. Оған үйреніп қалған қыз бой жеткен шағында да әке берші, ана берші деп өмір сүруін тоқтатпайды. Айжанның бойынан батылдық, қайсарлықты байқауға болады. Қанша дегенмен қасында тұратын екі құрбысының Айжаннан жасқанатын кездері болып тұратын. Бұл Айжанның тұлға ретінде қалыптасу процесінің тамамдағандығын анықтайды. Аяулымның алдында белгісіз дәрілер жатты. Одан кейін белгісіз адамнан тағы да түр сипаты белгісіз затты үлкен ақшаға сатып алады. Бұл үлкен күдік тудырады. Егер де бұл дәрілердің нашақорлықпен байланысы бар болатын болса, онда жақсылықтың ауылы алыста деп есептей беруге болады. Айжан, білесің ба? Өткендегі ақша беріп орналасатын жұмыс бар еді ғой. Хабар болмаған соң өзім хабарласып білдім. Не дейді? Ол компания жұмысшылар алмайды екен. Енді ақшаңды қайтарып берем ба? Мәселе сол болып тұр ғой. Ол компания ешқандай да хабарландыру бермеген. Мен алаяқтарға ұрынып қалдым. Саған не істейсің? Білмеймін. Басым қатып отыр. Айттым ғой осы. Бір шикілік барын.
әкем естісе, қаладан үйге кел деп қайтарып алады. Менің қайтқым жоқ. Ал өзімнің қалам кішкентай қала. Алматыда барлығы бар. Алматы білімнің, спорттың, бизнестің барлығының орталығы ғой. Иә, дұрыс айтасың, Алматыда бәрі бар ғой. Ен не істейсің енді, әке-шешеңе өтірік айтасың ба сонда? Сол қиын болып тұр. Өтірік айтқан жаман ғой. Айта алмаймын. Иә. Ал егер жұмысқа тұрсам ше? Қандай жұмысқа тұрасың? Ұсынған жұмыстарың бәрі ұнамай жатыр ғой. Басқа амалым жоқ. Самал әлі келген жоқ па? Тағы да соны ойлап отырсың ба? Иә. Самал, мен сенің айтқандарыңа сеніп жүрген жоқпын. Жақсы қыз ғой. Сырт көз алдамшы ме? Ешкімнің ала жібін аттамаған қарапайым қыз. Білмеймін, не түрткі болғанын оған. Айжан, сен маған сенбей отырған сияқтысың ғой. Бүгін заттар ертең ақша жоғала бастаса қайтеміз? Мен телефон шылдырлап жатыр. Қаз жауап беріп келейінші. Самалды ондай қыз деп ойламаппын. Аяулымда біреуге құрдан құр жала жаппайды. Ол кремде несі бар? Менде де дәл сондай крем тұр ғой. Мен қолдануға рұқсат бердім. Бірақ басқа пәтер іздеп жатқан болса, онда бұл шынымен де сатқындық деп есептеймін. Маған бір ауыз айтса мен түсінем ғой. Сәлем, қалайсың Айжан? Жақсы. Қайдан келдің? Рай шығып келгем. Бүгін жұмысқа да бармапсың, сабаққа да бармапсың. Иә, сәл ауырын тұрап тұрмын. Ауырып тұрсаң ол не жұмыс? Әлде бір нәрсе жасырып жүрсің бе? Жоға, құжаттар ғой. Әкімшілікке барып келу керек болды. Самал, саған бір сұрақ қояйыншы. Не сұрақ? Басқа пәтер іздеп жүрсің бе? Қуасың ба? Ондай ойыма да келмепті. Самал, бір нәрсе жасырып жүрсең айт. Мен саған әрдайым көмектесетінін білесің ғой. Айжан, айтып тұрмын ғой. Ондай ойымда болған жоқ. Оның үстіне мына пәтерден арзанын ешқайдан таба алмаймын. Аяулым сонда маған өтірік айтып жүр ма? Солай шығар. Онда үйдегі жоғалған заттарға қалай жауап бересің? Түсінбедім, не жоғалды? Аяулымның қымбат кремі жоғалыпты ғой. Мен крем қолданбаймын. Аяулым өз ерігіп жүріп, қайда тастап кеткенін білмейтін шығар. Екеуің былай ұрысуды қоймасаңдар, үйдің берекесін алмай екеуің де кетіңдер. Аяулым, енді сен менің сөзіме сенбей тұрсың ба? Білесің ғой, аяулым маған келгенде тырнақтың астына кір іздейтін. Білмеймін, ол жау емес қой, қалай бостан босқа сені кінәлайды? Мен қайдан білемін? Ергіп жүрген адамнан нені болса да соны күтуге болады. Білмеймін, енді ана қыз саған жала жауып отыр. Қалай ақталасың, енді ойлан енді. Аяулымның бұндай іске баратынын білгенде бұл қыздармен мүлдем тұрмайтын едім ғой. Соншама өтірікші болуға бола ма? Қараптан қарап, маған жала жапты. Мен ешқашан ешкімнің затын алған емеспін. Алмаймын да. Енді қара, қара бет болып отырмын. Мен сонда өзімнің кінәлі емес екенімді қалай дәлелдеуім керек? Білмеймін, Айжан. Аялым сөзіне сенгің келсе, сене бер. Маған енді бар ғой, бәрі бір. Онсыз да менің басымнан асып жатқан мәселелер өте көп. Аялымның еркелігін көтеретін енді жайым жоқ. Білмеймін, көріңдер сөздер. Самал, келдің бар? Сен мен жайым не өсек айтып тұрсың? Қандай өсек? Өсек емес ол, шындық. Білесің ғой, мен косметика қолданбайтынымды. Мен қайдан білем, сен бағып жүрген жоқпын ғой. Аттан емес екенсің. Тіліңе абай бол. Бұл сөздерің үшін соттап жібере алатынымды білесің ба? Аяулым, сен маған жала жауап бақыты болып кетем деп ойлайсың ба? Жала? Ал онда сен маған мынаны айтшы. Тамақ ауырғанда себетін спрейім қайда? Мен қайдан білем? Өз затыңа өзің ие болмайсың ба? Жарайды, спрей орнында тұр. Оның ішінде жоқ. Сен сепкенсің. Мен тамағым ауырған жоқ. Самал, сен жөтеліп жүредің ғой? Иә, бір екі күн ғана. Өзі басылып кетті одан кейін.
Еге ұрса берсеңдер, қанша мәрсіздің бет ашылады екен? Мен саған не деп айттым? Бұл қыз өз өтірігіне өз әбден көміліп біткен. Қайсысы өтірік, қайсысы шын екен өзде білмейді. Ай, олым, тілім тарт. Мамандығым заңгер ғой. Білесің бе осындай іс үшін қандай... қандай жаза қолданылатын? Ал сен білесің ба? Өзіңнің ұрлығың үшін қандай жаза қолданатын? Мен ұрлықшы емеспін. Айжан, ары қарай өзің шеш. Бұл үйде не мен қалам, не мына ұрлықшы табан жалтыратсын. Мені бұл істеріңе араластырмаңдар қыздар. Кетсең кете бер, сен ешкім ұстап тұрған жоқ. Самал! Не самал? Болып жетеді. Тойдым. Аяуым қатты кеттің сен негізі. Өтірік айтқанымды білем. Енді менде босқа амал болған жоқ қой. Ал егер самалды Айжанға қаралап тастамасам, олардың маған қарсы шығатыны анық. Мен кішкентайымнан сезімталмын. Басыма келетін қатердің алдын алған түрім ғой. Самалда да кінә бар. Өмірі менің үйде отырғанымды бетіме басатта отырады. Өз обалы өзіне, мен оны аяп отырған жоқпын. Жақында оны кететініне сенімдім. Ал егер кетпейтін болса, онда... Аяулым, Самал, Айжан бір пәтерді мекен еткен жандар. Аяулым отбасындағы жалғыз қыз. Ата-анасы қалағанын беріп, еркелетіп жіберген. Жоғарғы білімі бар. Жарты жыл бұрын магистратураны бітірген. Бірақ жұмыс таба алмадым деген сылтауды желеу етіп, ата-анасының ақшасына өмір сүріп жатыр. Самал магистратура студенті, бос уақытында жұмыс істейді. Ал Айжан болса оқуын бітірген, күнімен жұмыста болады. Қыздар тату тұрады, дегенмен кей кездері орталарында түсініспеушілікте орын алып тұратыны жасырын емес. Ондай жағдайды бірінші болып пайдаланатын аяулым еді. Самалдың артық уақытты ұйықтағанын аңдып, Самал пәтерден кетейін деп жүр деп, жалған ақпарат таратып, құрбысы Айжанға қарсы қоя бастайды. Самалмен ұрысып қалған аяулым белгісіз ақ дәрілерді ішеді. Айжан болса араға жылдар салып, бірінші рет Самалдан күдіктене бастайды. Ал аяулым бейтаныс адаммен белгісіз затты өте қымбат бағаға сатып алады. Аяулымның кіреберісте тұрып, дәрі ішкені Айжанның көкейінде күдік отын оятады. Қыздар арасындағы кезекті келіспеушіліктен кейін аяулым Самалмен татуласуға ниеттенеді. Аяулымнан мұндай нәрсе күткен жоқпын. Артынан пышаққа да кетті ғой. Қалай мені ұрлықшы деп санауға болады? Я, Айжан да соның сөзіне сеніп отырған сияқты. Мені сыйламайтын ортада, маған сенбейтін ортада мен қалай тұрам? Әлде Айжанмен жеке сөйлесіп көрейін ба? Бірақ аяулым оған жол бермейді ғой. Істемеген ісім үшін де қараланып, Айжанның бетіне де қарай алмай жүрмін. Жарайды, сосын қабыласам е. Отырсам бола ма қасыңа? Аяулым, сен мына ауланды маған көп көрдің ба? Түү, ренжімеші енді. И вот соңша бір тиып. Білесің ғой, мен мінезімнің қандай екені. Ренжімеші енді. А, аяулым, бұл сен ба? Өзге ғаламшарлықта сені өзгертіп жіберген жоқ па? Менмін. Не болды саған? Мен қате болып кешірші енді. Жарайды, сен де мені кешірші. Досым, мен де тым қатты кеттім. Көрек, бірақ бар ғой бұл жерде бір шекілік бар сияқты. Мен сені қанша жылдан бері танимын, бірақ сенің бірінші болып біреуден кішіреп кешірім сұрағанын енді көрдім. Онда менің өзгергенім шығар. Өзгергенімді бірінші көріп тұрған сен боларсың. Мен өзіме дос жинайын ба десем, дұшпан жинап алған сияқтымын. Жарайды, аяулым. Сенің түбінде жақсы адам екеніңді білгем. Доспыз ба? Онда осы өзгергенімді менің татуласқанымызды атап өтпедік па? Сен ондайың бар ма не? Бірақ менде қаражат жағы дұрыс болмай тұр. Келесі жолы жарай ма? Келесі аптада маған айлық түсу керек. Уайымдама, ақша менде бар. Тек татуласқанымызды атап өтсек болғаны. Біз ол жерде өзіміз боламыз ба? Иә, өзіміз ғана. Тек қызықты болу үшін достарымызды шақырамыз. Табылғаны ғой?
Онда сен Айжанды көндір. Білесің ғой, шул жерлерді ұнатпайтын, мерекелерді кішкене қырсық бала бар. Сен оны маған қалдыр. Мен Айжанды өзім көндірем. Онда мен бар ғой, бірінші дүкенге барып келейін, я? Жарайды, жарайды. Алло, бүгін кешке үйде жиналамыз. Көңіл күйді көтеретін эликсирді ұмытпа. Самал, қалай ұнап жатыр ма? Иә, анам жатыр, күшті отырмыз. Қыздар тым қатты шығып кеткен жоқ па? Көршілер полиция шақырып жүрмесін. Ой, Айжан, қойшы. Келе қалса болып, тыныш отыра қаламыз. Көрші апайларда галлюцинация болып жатыр деп айтамыз да. Біз секілді жас қыздарға сене ме? Әлде солар сияқты кемпірлерге сене ме? Сонда да кішкене жай қояйық. Жарайды. Сәкен, бізді биге шақырмайсың ба? Сендерді сұлулар қалай биге шақырмаймыз? Әрине, бірақ кейінірек. Әрине, онсыз мереке-мереке олар. Адам есін жоғалтып алу үшін қаншадан асын шу керек? Еш жоғалтып не келді бар? Сендер онсыз да осылай көңілді жүрген кезде сұлысын. Сәкен, мен саған сыйлығым бар. Сүйік тартып жақсы көрем. Қандай? Ана қысын аймасаған? Керемет демейм, бірақ болады. Сол қызды саған бүгін сүйлай. Оу, менің құрметіне? Ода өзімнің есем бар. Көнез ала ма? Көндіреміз. Дастархан сол қалпы ғой, сендер мен ренжітейін деп отырсыңдар ма? Шындықтан алып отырсаңдаршы? Есімім Сәкен болады. Самал. Не деген үндестік? Сәкен, Самал. Филологсыз ба? Филологымыз. Психолог дейміз. Қарасаңшы, екеуі үйлесе кетті. Я екеуінің тағдыры бір сияқты ғой. Самал, көңіл көтеруге қалай қарайсыз? Қалай? Аздап, шараптан алып дегендей. Кене ғана болса? Болды қаншайым. Дегенің болсын. Қыздар, шараптан алып отырында. Ал мен тек қаттырағына болайын. Сәкен, сол қаттырағына мағанда болса. Аялым, сен жігітсің ғой, бауырым. Жағдай мен ойлағынан да үлкен өзгеріске ұшырады. Аялым Самалға сыртынан жала жауап қана қоймай, барлығының көзінше ашық айтып отыр. Айжан екі құрбының арасында екі оттың ортасында қалғандай сезімде жүр. Бірақ жағдай күрт өзгерді. Аяулым Самалдан кешірім сұрады. Аяулымның табиғатында кешірім сұрау деген қабілеттің жоқтығын алдыңғы сахналардан байқадық. Менің тұжырым рас болып шығатын түрі бар. Саған сыйлығым бар деген сөзбен аяулым Сәкенге не туралы айтты? Сәкен Самалға қиянат жасай ма деген сауал мазалауын қоймай жатыр. Шарапқа есірткі типтес дәрінің араласқандығына қарағанда бөтен ойы бар сияқты. Ал мұндай қиянатқа Самал қалай төзе алар екен? Түк болмағандай барлығын ұмытып кете ме? Әлде. Рахмет, аяулым. Сыйлығың ұнады. Жап жаңа екен. Гүлім, саған не болды? Боларыс болды ғой. Не? Не болды? Саған ұнамады ма? Не деп тұрсың? Мен бұл қадамға қалай өз еркіммен барып жүрім? Мен танымайтын адаммен бір төсекте жататын адам емес бұл ғой.
шарап, би. Басқа ештең есімде жоқ. Не істесем болады? Қайда кетуі мүмкін, телефон да сөніп тұр. Айжан, менегі сен самалыңнан да бетер проблема. Ақшам жоқ. Аяуым сен қуады екесің ғой. Самал жоғалып бет, сен ақшаң іздеп тұрсың. Біреуге мал қайғы, біреуге жан қайғы деген осы екен ғой. Айжан, өзің ойлап қара. Самал да жоқ, ақша да жоқ. Самал ақшаны алып та тайып тұрды. Бұл жерде оны жақтамай ақ қой. Ақшаға жармай жүрген екеуміз де білеміз ғой. Қой шайналайын, қайдағы бірдеңен айтпай. Самал, не болды, қайдан көрдің? Не болды? Не болды? Бәрі бітті. Арып тапталды, неге мен жөйлесіндер? Мен есімде ештеңе жоқ, мен бірдеңе білсем, сен жібермейтін, сен қайда қашан кеткен түк білмейді. Болды, жыламашы. Немене? Немене маған қарайсыңдар? Менің де есімде ештеңе жоқ. Самал, саған сұрағым бар. Мен ақшам қайда? Алған жоқ деймін мен саған. Айжан, осы жолға араласпашы сен. Қандай ақша? Қандай ақша? 200 мың теңге. Білмегенсіп отырсың қарасай? Мен қайдан білейін? Мен қайдан білейін? Сол кезде біз ғана болған жоқ, біз ғой Сәкен де болды. Сәкен? Сәкен ол мен досым. Ол ондай ұрлыққа мүлде бармайды. Солай ма? Сәкен ұрлыққа бармайды? Зорлыққа барады е? Менің шарасы кемді пайдаланып кетті ол. Болды жаңыз, жыламаш, болды. Не болды? Самал. Самал, не болды? Не дейді, ақша бер деймі? Болды, болды, жыламаш қазір бөлімшеге барып арыз жазаңыз. Болды салат деп арыз жазаңыз, жыламаш жаңыз. Айзам жетірмейсің ба? Біз арыз жазған жаңнан ғаламтырға жүктеп қояды ғой. Ен, не істейміз енді ақша сұраса бермейсің ғой? Менде ақша жоқ. Болды, уайымдамаш, сұрама жабамыз. Мен не жаздым, не үшін? Болды, жаңыз. Рамалын табамыз, жыламыз. Осы жол. Осы жол беш өтінем. Келес жол міндет түрде ақшаң топ берем. Бұлай болмайды. Бірінші ақша, одан кейін сенің қалағаның болады. Сәкен, өткен апта ғана әкем ақша салды. Енді тек келес апта салады. Ол жағында мен шаруам жоқ. Не сиял? Мүмкін қарызға сұрайсың. Кімнен? Қалай? Білесің ғой мен жұмыссыз екенімді. Міне, сенің жұмысың жоқ. Демек, тұрақты табысың да жоқ. Ал егер әкең ақша жібермесе, сонда мен саған не? Тегін берем бір? Өткен жолғы ше. Өткен жолы Самал саған ұстап бергенім ше. Сол үшін берш. Самал. Ал сен Самал үшін алып қойдың.
енді өзіңді көрсең мүмкін ойланып көруге болады. Бұған! Сен мен ұрдың ба? Ал енді саған баға екі есе. Бұған! Аяулым, Самал, Айжан бір пәтерді мекен еткен жандар. Аяулым отбасындағы жалғыз қыз. Ата-анасы қалағанын беріп, еркелетіп жіберген. Жоғарғы білімі бар, жарты жыл бұрын магистратураны бітірген. Бірақ жұмыс таба алмадым деген сылтауды желеу етіп, ата-анасының ақшасына өмір сүріп жатыр. Самал магистратура студенті, бос уақытында жұмыс істейді. Ал Айжан болса оқуын бітірген, күнімен жұмыста болады. Қыздар тату тұрады, дегенмен кей кездері орталарында түсініспеушілікте орын алып тұратыны жасырын емес. Ондай жағдайды бірінші болып пайдаланатын аяулым еді. Самалдың артық уақыты ұйықтағанын аңдып, Самал пәтерден кетейін деп жүр деп, жалған ақпарат таратып, құрбысы Айжанға қарсы қоя бастайды. Самалмен ұрысып қалған аяулым белгісіз ақ дәрілерді ішеді. Айжан болса араға жылдар салып, бірінші рет Самалдан күдіктене бастайды. Ал аяулым бейтаныс адаммен белгісіз затты өте қымбат бағаға сатып алады. Аяулымның кіреберісте тұрып, дәрі ішкені Айжанның көкейінде күдік отын оятады. Қыздар арасындағы кезекті келіспеушіліктен кейін аяулым Самалмен татуласуға ниеттенеді. Мерекелік кеш ұйымдастыруды ұсынады, бірақ бұл кештің қалай аяқталары әлі белгісіз еді. Кеш барысында аяулым Сәкен атты танысымен бірігіп, қыздардың шарабына есірткі қосады. Келесі күні таңертең Самал Сәкеннің құшағында оянады. Есінде ештеңе жоқ Самал болған іске сене алмай жылай береді. Көп замай Сәкен Самалды ұйықтап жатқан түсіріп алған жалаңаш суреттерін ғаламторға таратып жіберемін деп бопсалай бастайды. Аяулымның есірткіге құмартып кеткені соншалықты, өмірінде нашадан қымбат ештеңе жоқ деп есептейді. Не өмір мұнау? Соңғы қызықтан дайырды Сәкен! Аяулым, не болды? Неге жерде отырсың, бір жерің ауырып тұр ма? Иә, ауырып тұр! Жаным ауырып тұр! Не күлесің? Сендер бәрі түсінбейсіңдер! Біз нені түсінуіміз керек? Айтшы, мүмкін бір көмегіміз тиіп. Ақша керек! Қанша? Көп ақша! Егер бермесеңдер өлем! Аяулым, есіңді жи болды. Әйтпесек, шешеңе звандап бәрін айта салам мен. Маған бәрібір. Ей! Не? Осыдан айтып көр! Біріңді қалдырмай қырам! Несі дұрыс па? Сау адам дұр емес қой ма? Ия, артына байықшы, жүрші. Жүрші. Табы нәрсе орындыққа жүрсе. Аяулым, мен іздейтінді білген, сол үшін айтып келдім. Сәкен, құлың болайын. Бір түйірін берші, өліп бара жатыр. Сен онсыз да менің ұлымсың. Сен мынаның ұлысың. Айтқанымды орындайсың. Естейін, тағы да астыңа Самалды салып берейін бе? Қалайсың ба? Самал онсыз да аш Самал ақанымды, жұмсам жұдырдыңды. Бұған, сен менің намалымға саттың ба? Айтқанша саттың, айт! Сана! Бұған! Көрініп тұр ғой аяулымды есіртке отырғызып тастаған. Сендер не істей аласыңдар? Мен тәуелсіз адаммын. Не істесем де өз еркімде. Ал сен Самал. Фотосуреттер туралы ұмытпа. Доғар болды. Сен осылай есірткі таратқаның үшін жауап бересің. Сенің үстіңнен арыз жазамыз, түсіндің ба? Самалды зорлағаның үшін, аяулымды есірткіге тәуелді қылғаның үшін бәрі үшін жауап бересің. Көрейік. Көр! Дәлелдей алмайсыңдар. Дәлелдейміз. Қолдарыңнан келген істе. Міне осымен кейіпкерлеріміздің басынан өтіп жатқан хикая да соңына жетті. Самал мен Айжан аяулымның есірткі дәрілеріне тәуелді екеніне көздері жетті. Аяулымды кешіру мүмкін, бірақ өте қиын. Егер қыздар бұл есірткінің ықпалы екенін түсінсе, мүмкін түсіністікпен қарай жатар. Бірақ жасаған қиянатынан кейін кешіруі екі талай. Ал Сәкенді міндетті түрде заң алдында жауапкершілікке тартады. Қыздар, кешіріңдерші мен.
Менкі дұрыс болмады. Ай, олым, мен саған солай жасысам. Сен мені кешіретін бе едің? Болды, болды, қойыңдаршы. Бітсін жосымен бәрі. Ай, олым, ертең мен сенің әкешіңе хабарласам. Сен келіп алып кетсін, емдету керек. Мен ауру емеспін, неге түсінбейсіңдер? Сау адам құрбысына қиянат жасай ма? А сен істегенің?